Сәлеметсіздер ме? Менің атым Руслан. Ал менің атым Мадина. Біз дәрігер болып адамдарға жәрдемдесуді армандаймыз. Сондықтан біз сіздерге біреу жарақат алса, не істеу қажеттігі туралы айтып бергіміз келеді. Адам басын қатты соғып алған болса, құлаған кезде адам басын соғып алуы мүмкін. Бұл мидың соққысына немесе шайқалуына апаруы мүмкін. Адам басын қатты соғып алғанда пайда болады. Бас ауруы, жүрек айнуы, құсу, есін жоғалту. Не істеу қажет? Жарақат алған адамды баяу түрде және абайлап тегіс жерге жатқызу қажет. Бастың зақымданған бөлігіне мұз немесе суық суға малынған матаның бөлігін қою қажет. Матаны әр 2 минут сайын суық суға малып отыру қажет. Жарақат алған адам есінен таныған күйде және құсатын болса, құсық тыныс алу жолдарына түспеу үшін басын бір жағына бұру қажет. Міндетті түрде дәрігерді немесе жедел жәрдемді шақыру қажет. Не істеуге болмайды? Жарақат алған адамның орналасуын күрт өзгертуге болмайды. Аруға түсінікті деп ойлаймыз. Біреуге көмек қажет болса, біздің сабағымызды еске алып, көмектесе аласыз.